Әселдің айтуынша, курсына қатысқан 40 қыз тұрмысқа шығып алтауы іргесі сөгілгелі тұрған жанұяларын сақтап қалған. Енді психологияны терең меңгеру үшін шет елден 5 миллион теңгеге коуч жалдап сабақ алған. Бірақ әр 3 ай сайын өткізілетін дәрістерін 8 мыңнан 30 мың адамға сатып, шамамен 240 миллиондай пайда тапқанын айтады. Мен өзім 8-9 жыл бойы көптеген қаражатымды осы білім жағына салдым десем болады. Егер де бүкіл салынған қаражатымды былай қосып санайтын болсам, кәдімгідей бір Алматының төрінде тұрған үш бөлмелі пәтерден екеу болады. Автосалоннан бір жаңа көлік мәшіне, су жаңа джип. Кәнігі кәсібилермен курс бастап, кейін ісі аяқсыз қалғандардың бірі Аша Матай. Қыркүйекте арықтау марафон қолға алған Аша, бүгінде жүдеу жайлы жазбаларын өшіріп, жұмыс парақшасын істен шығарған. Бастапқыда өз тексерілген әдісім бар, тәжірибемен бөлісемін деген еді. Жалпы бұл идея маған қойылып жатқан сұрақтардан туындады. Аша, қалай арықтадың, өзің дене бітіміңді қалай сақтайсың? Негізі ана болғалы бері негізі көп салмақ қостым мен. Бірінші жүктілік кезінде 32 килограмм, екінші жүктілік кезінде 18 килограмм. Және оны тастау әрине оңай емес дегенменен, қалай арықтадым, не істедім, қалай тамақтандым, соның барлығын біздің қыз-келіншектер білсін және оны пайдалансын. 2021 год. А ты все еще зависима от мнения других? Не знаешь, как делать деньги, находясь дома? Все силы и энергию тратишь на всех, кроме себя. Марафоны мардымсыз болып, нәтиже көрмеген бір топ оқырман блогер Мамаситаның үстінен жазда арыз жазған болатын. Ақшамызды қайтарсын деді олар. Әлия Байтоғаеваның сабағын сатып алғандардың шағымы бойынша қылмыстық істе қозғалды. Содан кейін Әлияны салық басқармасы тексеріп, Алматы қаласының полиция департаменті қатаң бақылауына алғаны тағы бар. Бүгінде курстарын 8 түрлі тармақта сайт арқылы сатып, келелі пайдаға кенеліп жүргендердің бірі Айжұлдыз Адайбекова. Ресми парақшада медитация, грим жасау, киім тігу, тыныстау сынды бағыттар бар. Бағалары 8 мыңнан басталып, 50-100 мыңға дейін жетеді. Ерлер де аталмыш тізімнен тысқар емес. Мәселен, Айжұлдыздың экс-күйеуі Қыран Талапбек жақында ғана Қазақстанда тұңғыш рет мобилографияда ауқымды шара атқарды. Онда тек телефонмен түсіру арқылы табыс табу жолы қозғалады. Ал Қыраннан бұрын СММ курсын Арман Юсупов өткізген еді. Курс керек дейтін шоу-бизнесі ер азаматтарымызда жетерлік, солардың бірі Кентал, жан бағыс күн көріс дейді ол. Ақша тауып жатса, осындай күн көрісін көрсе, мысалы, сабақ беріп біреуге, мен оған қарсы емеспін. Себебі қазіргі уақыт кішкене қиын болып қалды өнер жағы. Себебі көп мейрамдар жоқ болып кетті, карантин. Сондықтан иә, тапсын. Десе де тәжірибесін телефон арқылы таратқан танымалдардың тренинг курстарынан нәтиже қаншалықты болары белгісіз, бәрі тұтынушы қалауында қалады.